Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок русского языка, второй класс. Тема урока «Поможем незнайке сочинять стихи». 48-й урок. Раздел «Традиции фольклор». Сәлеметсіңдер ме? Орыс тілі сабағын бастаймыз. Екінші сынып сабағымыздың тақырыбы бір-бірімізге өлең құрастыруға көмектесейік. 48-ші сабақ дәстүр және фольклор бөлімі. Цель урока. Ты продолжишь учиться отличать рассказ от стихотворения, вспомнишь о написании предлогов. Сабақ мақсаты сен өлеңді әңгімеден ажыратуды үйренесің, көмекші сөздердің жазылуы туралы еске түсіресің. Словарь сөздік. Смысл, мағына, рифма, ұйқас, поэт, ақын. Напоминаем, что рифма – это когда слова связаны по смыслу и красиво читаются. Ұйқас дегеніміз сөздердің мағынасы бойынша байланысы әдемі оқылуы болып табылатын еске саламыз еді. Как Незнайка сочинял стихи? Незнайка қалай өлең құрастырды? Носов. Упражнение номер один. Этот текст – рассказ или стихотворение. Докажи. Бұл мәтін әңгіме ме әлде өлеңге? Дәлелде. Однажды Незнайка пришел к другу поэту Светику и сказал. Бірде дымбілмес өз досы ақын Светикке келіп былай деді. Научи меня сочинять стихи, я хочу быть поэтом. Мені өлең шығаруға үйретші, мен ақын болғым келеді. А ты знаешь, что такое рифма? – спросил Светик. Ал сен ұйқас деген не екенін білесің бе? – деп сұрайды Светик. Рифма? Нет, не знаю. Ұйқас ба? Жоқ, білмеймін, дейді. Рифма – это когда слова похожи, и чтобы получалось складно, вот послушай. Палка, галка, печка, свечка, книжка, шишка. Ұйқас бұл сөздердің жағымды есту үшін бір-біріне ұйқас келуі. Міне тыңдап көр. Палка, галка, печка, свечка, книжка, шишка. Ну, скажи рифму на слово палка. Ал, палка сөзіне ұйқас сөзді аташы деді. Селедка, ответил Незнайка. Селедка, деді дымбілмес. Какая же это рифма палка-селедка? Бұл қандай ұйқас өзі палка-селедка? Никакой рифмы нет в этих словах. Бұл жерде сөзде ешқандай ұйқас жоқ деді. Это, ребята, рассказ. Кто прав, не знаю, или Цветик? Қалай ойлайсың, кім дұрыс айтты, дымбілмес пе, әлде Светик пе? Я считаю, что прав Цветик, потому что сочинять стихи нужно складно. Әрине Цветиктің өлең мағынасы мен ұйқас болатындай деп шығар деген сөзін түсіндірді. Объясни фразу Цветика сочинять так, чтобы были смысл и рифма. Цветиктің өлең мағынасы мен ұйқас болатындай деп шығар сөзінің мағынасын түсіндір. Стихи нужно сочинять, чтобы фразы были связаны между собой по смыслу. И, конечно, все должно быть в ритме. Барлық өлеңді бір-бірімен ұйқастырып, мағынасын келтіріп, құрастыру керек. О чем идет речь в тексте? Мәтінде не туралы айтылады? Выбери верное учреждение. Дұрыс тұжымдаманы тап. О дружбе Незнайки и Цветика, о том, как Незнайка учился сочинять стихи, о том, как Цветик обращался с Незнайкой. Мәтінде әңгіме не туралы болды, дұрыс жауаптан дайымыз. Дымбілмес пен Цветиктің достығы туралы, дымбілмес өлең шығаруды қалай үйренгені туралы, Цветик дымбілмес пен қалай сөйлескені туралы. Конечно же, подходит ответ Б. О том, как Незнайка учился сочинять стихи. Бұл жерде дымбілмес өлең шығарды қалай үйренгені туралы дұрыс жауабы. Упражнение номер 2. Определи. Анықта. Какое предложение взято из текста? Запиши. Қандай сөйлеу мәтінен алынған? Жазып ал. Рифма – это когда слова похожи, чтобы получалось складно. Рифма – ұйқас бұл сөздердің жағымды сезілуі, естілу үшін бір-біріне ұйқас келуі. Какая же это рифма? Палка-скалка. Бұл қандай рифма? Палка-скалка.
Рифма – это когда слова похожи, чтобы получалось складно. И кастегенемес бұл сөздетін жақты слюшен, бір-біріне ұқсас келуі. Упражнение номер 3. Послушай, тогда, шинши жаттығу. Найди слова рифма и выпиши их в тетрадь парами, назови при блоге. Рифма сөздер тауып, ол адаптерге жұппен жазып ал, көмекші сөздерді ата. Зоопарке крокодил, хайонатар бағында қолтырауын. Гости каждый день ходил, күнде қонаққа барады. Понедельник мишке, дүйсенбіде аюға. А во вторник мышке, сейсенбіде тышқанға. В среду к льву, а четверг к бобру. Сәрсенбіде арстанға, бейсенбіде құндызға. В пятницу к двум кенгуру, жұмада екі кенгуруға. А кирке к буйволу ходил в субботу, буйволға сенбіде. В воскресенье к бегемоту, сусырға жексенбіде. А пришел к нему сосед, ал оған көршісі келді. Келсе, крокодила дома нет, утром иди жоқ. Какие дни недели и к кому ходил крокодил в гости? Қай күндері, толтырауын аптаның қай күндері және кімге қонаққа барды? Признак рассказа, әңгіменің белгілері. Есть начало, основная часть, концовка. Әңгіменің басы, негізгі бөлігі болады, соңы болады. Описывается одно событие. Бір оқиға сипатталады. Небольшое количество героев. Кейіпкерлер саны өте көп емес. Крокодил ходил к мишке, к мышке, к бобру, к кенгуру, в субботу, к бегемоту, сосед, дома нет. Блоги, комик, сюзер, ВК. Упражнение номер 4. Помоги незнайке закончить стихотворение. Выпиши в тетрадь слова рифмы. Төртінші жаттығу, дымбілмеске көмектес. Өлеңді аяқтаймыз, ұйға сөздері дәптеріне жазып ал. У Танюшки под подушкой лежит сладкая ватрушка. Танюшканың көпшігінің астында тәтті тоқаш жатыр. Бегемотик был голодный, проглотил утек холодный. Кішкентай сусырдың қарны аш, суық үтікті жұтып қойды. Урок окончен. До свидания, ребята. До следующего урока. Балалар, сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.